Table you provided, you should write an IELTS Task 1 academic essay, which is a descriptive analytical essay. Siz ысынған кестеге негізделген, siz IELTS Task 1 академиялық эссесін жазуыңыз керек. Бұл сипаттамалы аналитикалық эссе болып табылады. This type of essay is commonly written to describe and analyze trends, patterns, and comparisons in visual data, such as tables, graphs, or charts. Бұл эссе түрі әдетте визуалды деректердегі кестелер, графиктер, немесе диаграммалар сияқты үрдістерді, үлгілерді және салыстыруларды сипаттау және талдау үшін жазылады. Purpose of the essay, эссенің мақсаты, to summarize and compare the proportions of pupils attending the 4 types of secondary schools, specialist schools, grammar schools, etc. between 2000 and 2009. 2000-жылдан 2009 жылға дейін 4 түрлі орта мектепкер, мамандандырылған мектептер, грамматикалық мектептер және төлбебеде баратын оқушылардың үлестерін қорытып салыстыру. Structure of the essay. Эссенің құрылымы. Introduction. Кіріспе. Paraphrase the question and describe what the table represents. Сұрақты қайта айтып, кестенің не көрсететінін сипаттаңыз. Example. The table illustrates the percentages of students attending 4 types of secondary schools, specialist schools, grammar schools, etc., over a 9-year period, from 2000 to 2009. Кесте 2000-жылдан 2009 жылға дейінгі 9 жылдық кезеңде 4 түрлі орта мектепке, мамандандырылған мектептер, грамматикалық мектептер және төңелебаре баратын оқушылардың пайыздық көрсеткіштерін көрсетеді. Summarize the main trends or significant changes in attendance. Негізгі үрдістерді немесе қатысудағы маңызды өзгерістерді қорытындылаңыз. Misal, overall, the proportion of students attending community schools rose dramatically, whereas the percentages for the other 3 school types, including grammar and specialist schools, saw declines over the period. Жалпы, қоғам мектебіне баратын оқушылардың үлесі күрт артса, ал қалған 3 мектеп түрінің, оның ішінде грамматикалық және мамандандырылған мектептердің пайыздары кезең ішінде төмендеді. Detailed trends for 2 school types. Дене абзацы 1. Екі мектеп түрі бойынша егжей-тегжейлі үрдістер. Focus on 2 schools, community schools and voluntary controlled schools. Екі мектепке. Мысалы, қоғам мектептері және ерікті бақылаудағы мектептеріне назар аударыңыз. Example. Community schools experienced significant growth, with their attendance rising from 20% in 2000 to 28% in 2009. In contrast, voluntary controlled schools declined sharply, falling from 22% to 20% during the same period. Қоғамдық мектептер айтарлықтай өсу көрсетіп, олардың қатысуы 2000 жылы 12%-дан 2009 жылы 58%-ға дейін артты. Керісінше, ерікті бақылаудағы мектептер айтарлықтай төмендеп, сол кезең ішінде 52%-дан 20%-ға дейін түсті. Body paragraph 2. Detailed trends for the other 2 school types. Дене абзацы 2. Қалған 2 мектеп түрі бойынша егжей-тегжейлі үрдістер. Focus on the remaining schools, e.g. grammar and specialist schools. Қалған мектептерге, мысалы, грамматикалық және мамандандырылған мектептер назар аударыңыз. Мысал, grammar schools' attendance dropped steadily from 20% to 20% over the 9 years. Similarly, specialist schools saw a slight decline from 40% in 2000 to 10% in 2009. Грамматикалық мектептердің қатысуы 9 жыл ішінде тұрақты түрде 24%-дан 12%-ға дейін төмендеді. Сол сияқты, мамандандырылған мектептердің қатысуы 2 жылы 12%-дан 9 жылы 10%-ға дейін азайғанын көрсетті. Restate the key trends. Негізгі үрдістерді қайта айтып өтіңіз. Example, in summary, community schools became the most popular by 2000 Daxon, while all other school types experienced a drop in attendance, with grammar schools and voluntary controlled schools showing the most significant declines. Қорытындылай келе, 2009 жылға қарай қоғам мектептері ең танымал болды, ал басқа барлық мектеп түрлері қатысуының төмендеуін байқады. Оның ішінде грамматикалық мектептер мен ерікті бақылаудағы мектептер ең айтарлықтай төмендеуді көрсетті.
Do not include personal opinions. Stick to factual descriptions and comparisons. Жеке пікірлерді қоспаңыз. Фактілік сипаттамалар мен салыстыруларға сүйеніңіз. Use a variety of comparison phrases. In contrast, meanwhile, on the other hand, similarly, significantly. Әр түрлі салыстыру сөздерін қолданыңыз. Керісінше, сол уақытта екінші жағынан ұқсас түрде айтарлықтай. Highlight percentages and trends, increase, decrease, stability, sharp rise, etc. Пайыздар мен үрдістерді өсу, төмендеу, тұрақтылық, күрт көтерілу және тағыбайлы. Ерекшелеңіз. This approach will ensure your essay is well organized and meets the requirements for a task-based data analysis essay. Бұл тәсіл сіздің эссеңіздің жақсы құрылымдалғанын және тапсырмаға негізделген деректерді талдау эссесіне қойылатын талаптарға сай болуын қамтамасыз етеді.